Армысыздар, хабарымызды тікелей эфирде жалғастырамыз. Эфирде Мақпал Асубайқызы және Жанбота Сәрсенбаева. Қызылорда облысында санитарлық авиация ұшағы құлады. Ан-2 ұшағы Арал қаласына 10 шақырым жетпей, Алтын құдық тауық фермасы маңында апатқа ұшыраған. Екі экипаж мүшесі мен жедел жәрдем станциясының фельдшері әуе көлігінен дер кезінде шығып үлгерген. Содан кейін ұшақ жанып кеткен. Санавиация ұшағы Арал қаласынан қант диабетінің ауыр түрімен ауыратын 16 жастағы жасөспірімді облыс орталығына жеткізу керек болған. Оқиға орнына барған мамандар ұшақ апатына ауа райының қолайсыздығы себеп болуы мүмкін деген болжам айтып отыр. Маңғыстауда мемлекеттік қызметшілер 1 миллион теңгеден астам айыппұл төлеген. 2021 жылы олардың үстінен 33 әкімшілік іс қозғалып жауапкершілікке тартылған. Ал мамандардан өндірген қомақты қаражат мемлекет бюджетіне құйылды. Құқық бұзушылықтың басым көпшілігі жер қатынастары. Архитектура және құрылыс, тұрғын үй коммуналдық және кәсіпкерлік саласында тіркелген. Бақылау жүргізілген мекемелер ішінен облыс бойынша Ақтау қаласы әкімдігі, Қарақия және Түпқараған ауданы әкімдіктерінің қызметкерлері мемлекеттік қызмет тәртібін бұзған анықталған. Ішінде басшылық құрамда бар. Сонымен қатар 36 тұлғаға тәртіптік жауапкершілік тартылған. Барлығы қызметін жалғастыруда. Әкімшілік кодексінің 465-ші бабы 1-2 бөлігі. Ол мемлекеттік қызмет көрсету мерзімдерінің бұзылуы. Сондықтан осыған байланысты біз жаңа әкімшілік хаттамалар толтырдық. Басқа заңбұзушылық фактілері болатын болса, онда біз тәртіптік жауапкершілікке тартамыз. 33 хаттамада барлығында мемлекеттік қызметшілер өз кінәсін мойындап, өздері соған келісіп, айыппұлдарын төледі. Сондықтан біз сотта ешқандай іс қаралған жоқ. Олар өздері мойындағаннан кейін әрине жауапкершілікке тартылды. Семей тұрғыны сот арқылы әкімдіктен сапасы салынған жол үшін 500 000 теңге өндіріп алды. Іске негіз болған оқиға өткен жылдың көктемінде азаматқа тиесілі көліктің құдыққа түсіп кетуінен басталды. Зақымданған темір тұлпарын өзі жөндетіп талайды. Ер адам көлігі бұзылып тұрған уақытта табыссыз қалған үшін және жөндеуге кеткен шығынды өндіру мақсатында сотқа жүгінген. Барлық тиісті құжаттарды тапсырыпты. Ал әкімдік оқиға орын алған көшенің тиісті бөлім балансында жоқ екенін айтып, кінәні мойындаудан бас тартқан. Алайда сот мұндай уәжді қабылдамады. Нәтижесінде шенеуніктерге зардап шеккен ер адамға 512 000 теңге төлеуді міндеттеді. Қарағанды облысында қаржы пирамидасын құрып табысқа кенелмек болған қылмыстық топтың ісі әшкере болды. Олардың схемасы бойынша белгілі сомаға салым салып, инвестиция тарту көзделген. Ұйымдастырушылар жұмысқа әрекетін әлеуметтік желі арқылы жарнамалап, клиент тартқан. Облыс тұрғындары жалған ұйымға шамамен 70 миллион теңге аударған. Қазір пирамиданың басшысы ұсталып қамауға алынды. Енді ол инвестициялық пирамиданы құрып және оны басқарғаны үшін 7 жылға бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Қылмыстық әрекет бойынша азаматтар 200 000 теңгеден бастап 25 миллион теңгеге дейін инвестиция тарату мақсатында қаржы салу керек болған. Нәтижесінде бір айдан бір жыл мерзімге дейін аталған қаржының 10% үстемақысы төленіп отырған. Қазіргі уақытта осы қылмыстан зардап шеккен 27 тұлға анықталып жатыр. Алматыда қару жарақ дүкендерін тонағандар ұсталды. Арнайы жүргізілген іс-шара барысында 25-27 жастағы 3 күдікті қамауға алынды. Бұл туралы Алматы қалалық полиция департаменті хабарлады. Олар 5-ші қаңтарда аңшылық дүкен тонап, түрлі маркалы суық қаруларды үйдің жертөлесіне жасырған. Күдіктілер кінәсін мойындап, дүкенге қалай кіргендерін айтып берді. Қазір тергеушілер үштіктің осыған ұқсас қылмыстарға қатысы бар жоғын анықтап жатыр. Бұл қылмысы үшін олар 5 жылдан 12 жылға дейінгі бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Жеке сот орындаушылар үстінен қозғалатын сот істерінің жартысынан көбі шағымданушы пайдасына шешіледі.
Бұл туралы бүгін әкімшілік істер жөндегі сот алқасының төрағасы Аслан Төкеев айтты. Азаматтардың құқығын қорғауға арналған келелі жиында сот орындаушылары мен банк тарапынан кететін олқылықтар туралы сөз болды. Мәселен, банктік шоттарды бұғаттаған кезде жеке сот орындаушылар шешімде бұғатталған соманы көрсетеді. Іс жүзінде екінші деңгейлі банктер шоттың барлығын бұғаттап тастайды. Салдарынан борышкер тіпті дүкенде азық-түлік сатып алу мүмкіндігінен айырылады. Банк құрылымдарының мұндай әрекеті заңсыз дейді мамандар. Қазіргі таңда осы салада көп шешілмеген проблемалар да бар. Бүгінгі жиналыстың мақсаты сол проблемалардың шешу жолын табу. Мысалы, қазіргіде көп сұрақтар туынды батыр біздің азаматтарымызда. Өйткені сот орындаушылардың қызметі жағы мүлікке тыйым салу мәселелері бар, тыйымнан босату. Ақтауда 150-ден астам отбасы 2 жылдан бері газсыз отыр. 17-ші шағын аудандағы Бақыт мекені тұрғын үй кешенінің тұрғындары құрылыс мекемесінің талапты орындамағанын айтады. Яғни, келісім шартта көрсетілгенде пәтер көгілдір отынға қосылмаған. Соның салдарынан олар электр пешін пайдалануға мәжбүр. Мәселенің мән-жайын тілшіміз анықтап көрді. Газ болмағасын жерде электрический плитамен отырмыз. Бір компоркасы бар тек қана, іштеңеге үлгермейміз. Ет ассақ ұзақ пісер. Зейнеткер Гүлнаризада Нұрғалиева жаңа пәтеріне 2 жыл бұрын қоныстанған. Содан бері күнделікті тұрмыстық қажеттілікте электр пешін пайдаланады. Оны да бірнеше рет ауыстырған. Жүктемені көтер алмай бұзылып қала беретін айтады. Ал еселеп қолданылған жарықтың ақысы ай соңында қалтаға да салмақ салады. Тоққа айына кем дегенде 15 мың ақша кетеді. Ал кейбір көршілерімізде 20 мыңға шейін кетіп жатыр ақша. Біз үйді алған кезде бізге газ болады деді. Болмауы мүмкін деген ешқандай әңгіме болған жоқ. Сондықтан біз ремонтымыздың барлығын соған сәйкестендіріп жасадық. Шкафтың бәрін бүлдіріп, түгел тұрба өткізіп қойдық. Столешницамызға да мысалы, оны ауыстыруға тура келеді. Соның бәрі бізге енді шығын. Мысалы, мен пенсионермін, балам жаңадан жұмысқа жүріп жүр. Келін баламен үйде деген сияқты біздің артық ақшамыз жоқ. Менің мысалы, 20 жылда алып тұрған үйіміз екен осы. Тұрғын үйдегі 150-ден астам отбасыға газ берілмейтіні күтпеген жаңалық болған. Себебі құрылыс мекемесі осыған дейін келісім шарт бойынша көгілдір отын болады деп келген. Алайда жақындағана компанияға барған тұрғындарда үй 11 қабатты болғандықтан көгілдір отын болмайды деп қайтарған. Базардың плитасын алғасын ол тоқты көп алады. Сосын безопасны деп айта алмаймыз да сол. Қонақ шақыру жағынан және өзіміздің қалтамыздан тоқтың ақшасын төлеген кезде біраз басқа микрорайондарға газы бар үйлерге қарағанда, бұрынғы тұрғын үйлерге қарағанда 3 есе көп шығады. Проекті бойынша бірінші этаж коммерческий болады деді, жилой 10 этаж болады деді. Мына жерде енді жилой 11 этаж болып кетіп тұр ғой. Бұлардың кінәсі сол болып тұр. Алдап әуелден паркингтің орнын жаңағы коммерческий жасады. Бірінші этаждағы коммерческий деген мына бірінші этаждағы квартира қылып жылы фондқа өткізіп жіберді. Сонымен мына үйіміз 11 этажға болмайды дегенді мен өзім білген жоқпын. Газ болатын болғаннан кейін лично өзім дольщик болдым. Квартираны алдым, ақша салдым. Мен ондай газ болмайтын болғанда басқа үйлер көп еді. Тұрғындардың шағымы бойынша газ тасымалдаушы мекеме өкілдеріне хабарластық. Құрылысшы компаниядан арыз түскенде 10 қабатты үй болады деген. Біз 10 қабатты үйге 2010 жылы техникалық шарттылықтар берілді. Біздің бөлімше оларда экспертизаның 10 қорытындысы бар, 10 қабатты үй салынады деген. Бірақ не себеппен 11 қабатты үй салынғанын біз жауап бере алмаймыз. Қазіргі заңнамаларға сәйкес 11 этаждан одан биік тұрғын үйлерге газ қою болмайды деп жазылған. Осыған байланысты құрылыс мекемесі заңнамаға өзгеріс енгізу туралы ұсыныс дайындағандарын жеткізді. Себебі бұл мұндай мәселемен бетпе-бет келіп отырған Ақтаудағы жалғыз үй емес. Қала бойынша жалғыз бізде ғана емес мұндай кемшіліктер болып отырған. Бірнеше тұрғын үй кешендері бар, құрылыс мекемелері бар. Осылай газды жаңағы шектеуге байланысты газ көзі жүйесін қосылуға мүмкіндік болмай отыр. Құрылысшылар атынан бір құзырлы органдар, құзырлы мекемеге ескертпе ретінде сұрайтынымыз тұрғындарға қатысты ыңғайлық болу үшін әрине бірінші кезекте осы шектеуге қатысты қосымша қарастыруын, яғни шектеу егер 11 этаждан болмайтын болса,
сол 10 этажға дейінгі газды қосып беруге мүмкіндігін қарастыру туралы, қосымша өзгерістер енгізу туралы қарастыруын сұраймыз. Енді тұрғындар өз беттерінше әрекет етуге көшкен. Құрылыс мекемесін сотқа бермек. Егер одан нәтиже болмаса, басқа да құзырлы органдарға шағымдануға әзір. Әйгер Машықбаева, Саламат Бекбаев, Хабар 24, Ақтау. Утиль алымның мөлшері 50%-ке дейін төмендетіледі. Бұл туралы премьер-министрдің бірінші орынбасары Роман Скляр мәлімдеді. Тиісті шара барлық көлік түрі мен өндірілетін ауыл шаруашылығы техникасына қатысты. Қазір утиль алымымен айналысатын жасыл даму мекемесінің есеп шотында 220 миллиард теңге жатыр. Оның 100 миллиарды жеңілдетілген автонесиелеуге жұмсалады. Яғни қазақстандықтарға 4%-лық мөлшерлемемен 7 жылға дейін алғашқы жарнасыз автонесие беріледі. Бұл жеңілдікті 71 мың тұрғын пайдалана алады, ал 30 миллиард теңге автобус паркын жаңғыртуға жұмсалады. Автобусты несиеге алып, оның пайыздық мөлшерлемесін төлеу біздің жолаушылар тасымалын қамтамасыз ететіндер үшін қиын. Олар бұл қаражатты қайтару үшін жолақсын көтеруге мәжбір болады. Сондықтан біз алғашқа жарнасы 7 жылға қоғамды көліктерді отандық тасымалдаушыларға сату жөнді шешім қабылдадық. Осылайша қазақстандық тауар өндірушілерді қолдаймыз. Қомақты қаражат ел тұрғындарының игілігі үшін жұмыс істейді. Атом электр станциясының бір энергоблогы шамамен 5 миллиард долларға шығу мүмкін. Халықаралық тәжірибедегі орташа құны осындай. Бұл туралы энергетика министрлігі атом энергетикасы және өнеркәсібі департаментінің директоры Жасұлан Қасенов мәлімдеді. Оның айтуынша, елдің энергетикалық қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін мамандар бірнеше жоба қарастырады. Соның бірі атом электр станциясын салу. Бұл бағытта 6 компанияның ядролық технологиялық мүмкіндігі зерттеліп жатыр. Олардың қатарында америкалық, ақш пен Жапонияның бірлескен компаниясы, Корея, Франция, Қытай және ресейлік кәсіпорындар бар. Әзірге АЭС салуға қолайлы жер ретінде Балқаш пен Курчатов қалалары таңдалған. Мамандардың айтуынша, энергетикалық өндірісті арттыру үшін өзге де жобалар қарастырылады. Қазір біз 114 миллиард электр энергия шығарған болсақ, соның өзінде біз дефицитке тап болдық. 2035 жылы бізде 152 миллиард киловатт-сағат электр энергиясын өндіруіміз керек. Көп станциялар бізде, қазір айтып отырмын, 70% көмір арқылы электр энергиясын өндіреді. Оның да Париж соглашениеге өзінің зияндылығы бар, оны тазайтуымыз керек. Сондықтан бізге жаңа генерация керек, оның ішінде жаңартылған энергия көздерінен және де ең бастысы атомды станцияның бізге керегі ол жаңа базовый мощность дейміз ғой, соны толығымен тұрақты қамтамасыз ету үшін. Қазақстан 2035 жылға дейін 2,5 гигаватт сағат электр энергиясын атом электр станциясынан 6,5 гигаватты баламалы қуат көздерінен алуға ниетті. Сондай ақы газ және су электр станциясын салу жоспарда бар. Алдағы 4 жылдың ішінде 60 жоба жүзеге асырылмақ. Олар 1400 мегаватт электр энергиясын өндіретін болады. Құрылыс кезінде 7000 жұмыс орны ашылады. Оның 600-і тұрақты болады. Жаңартылған энергияға қатысты барлық жобаны халықаралық бәссауда арқылы таңдап аламыз. 12 мемлекеттен 59 компания қызығушылық танытты. Онда АқШ, Еуропа және Орталық Азия елдерінің өкілдері бар. Жалпы сомасы 600 миллиард теңге инвестиция тартылды. Бұл жобалар 1400 мегаватт электр энергиясын өндіреді. Хабарымызды жаһан жаңалықтарымен жалғастырамыз. Украинада төтенше жағдай режимі жарияланды. Бұл туралы ұлттық қауіпсіздік және қорғаныс кеңесінің басшысы Алексей Данилов хабарлады. Оның айтуынша, аталған режим 30 күнге созылады. Бірақ қажет болған жағдайда ұзартылуы мүмкін. Сонымен қатар, ол төтенше жағдай режимінің әр аймақтағы ахуалға қарай жеңіл немесе қатаң болатынын жеткізді. Елмекенің Беларусь пен Ресей шекарасына қаншалықты жақын орналасқанына байланысты, деді Данилов. Ұлттық қауіпсіздік және қорғаныс кеңесі басшысының айтуынша, мұндай шара елдегі тыныштықты сақтау үшін қабылданып отыр. Және ол украиндықтардың қалыпты өміріне еш әсер етпейді деп сендірді.
Сондай-ақ, Украина билігі 18 бен 60 жас аралығындағы резервте тұрған азаматтарды әскерге шақыра бастады. Бұл туралы қарулы күштері бас штабының баспасөз қызметі хабарлады. Белгілі болғандай, әскери борышын өтеуге офицерлер, қатардағы сарбаздар мен сержанттық құрам шақыртылады. Қызмет мерзімі бір жыл. Айта кетейін, бұған дейін Украина президенті резервтегі азаматтарды әскерге шақыру туралы жарлыққа қол қойған болатын. Канада Украинаға қатысты Ресейге санкция салды. Бұл туралы осы елдің премьер-министрі Жастин Трюдо мәлімдеді. Оған сай Оттава өзінің азаматтарына өзін-өзі жарелаған Донецк пен Луганск халық республикаларымен кез келген қаржылай операция жүргізуге және Ресейдің бағалы қағаздарын сатып алуға тыйым салды. Шектеулер қос аймақты тану үшін дауыс берген мемлекеттік дума депутаттарымен екі ресейлік банкке де енгізілді. Бұдан бөлек Трюдо Канада Еуропаға қосымша әскерін жіберетінін атап өтті. Канада президент Путиннің Донецк пен Луганскты тәуелсіз мемлекет деп тануын айыптаймыз. Бұл Ресейдің халықаралық құқық пен Біріккен ұлттар ұйымы жарғысын бұзуы және Украинаның аумақтық тұтастығы мен егемендігіне қол соғушылық. Мұндай әрекетке жол беруге болмайды. Жапония мен Австралияда Ресейге қарсы шектеу шараларын енгізді. Бұл туралы осы елдің үкімет басшылары мәлімдеді. Ресми Токио Ресей мемлекеттік облигацияларын орналастыруға тыйым салып, бірқатар жеке тұлғаның активтерін бұғаттады. Ал Австралия Ресей қауіпсіздік кеңесінің 8 мүшесіне ел аумағына кіруге және қаржылай операциялар жүргізуіне шектеу енгізді. Донецк пен Луганскдегі көлік, энергетика және телекоммуникация саласындағы компанияларға да санкциялар салды. Украина аумағындағы жанжал қазір әлемді қауымдастықтың жіті назарында. Осылай деген Біріккен ұлттар ұйымының бас хатшысы қақтығысқа қатысы бар тараптарды оқ атуды тез арада тоқтатуға шақырды. Антони Гутерриш әсіресе соңғы күндері атыс шабысының жиілеп кеткеніне алаңдаулы екен білдірді. Бұдан басқа ол Донбассағы ресейлік сарбаздар бітімгер күш ретінде саналмайтынын ашық айтты. Біз Украина халқын өзіміздің гуманитарлық операцияларымыз бен адам құқықтарын қолдауға арналған іс-қимылдарымыз арқылы қолдай бермекпіз. Осы сындарлы сәтте оқ атуды дереу тоқтатуға және заң үстемдігін қалпына келтіруге шақырамын. Бізге дәл қазір ұстамдылық, суық ақыл және жанжалды реттеу ауадай қажет. Австралияның Квинсленд штатында лапат су тасқыны болды. Салдарынан бір адам қаза тапты, ондаған азамат үсіз-түссіз жоғалып кеткен. Бұдан бөлек тасқын су көптеген көлікті шайып әкеткен. Мамандардың айтуынша, кей аудандарда судың тереңдігі 1,5 метрге жетеді. Осыған байланысты құтқарушылар шалғайдағы елді мекендерге қайықпен жетуге мәжбүр. Синоптиктердің болжамына сәйкес аймақтағы ауа райы әлі де күрделене түседі, яғни жаңбыр жауып тағы су тасқыны қайталануы мүмкін. Ел жаңалықтарына қайта оралсақ, балыққа да ауа қажет. Дәл осы мезгілде қалыңдаған мұздан ауа жетпей, судағы тіршілік иесінің өмір сүруі қиындай түседі. Мұның алдын алу үшін арнайы құтқару жұмыстары жүргізіледі. Балық шаруашылығы инспекторлары өңірдегі өзен көлдерді аралап, арнайы шара қолдана бастады. Мамандардың айтуынша, қыста балық қырылып қалмас үшін мұз астындағы су деңгейі 2 метр болуы шарт. Ал мұндағы көлдер таяз. Сондықтан арнайы қондырғылар арқылы мұзды жару, немесе жел арқылы ауа жіберу тәсілдері қолданылады. Жалпы Ақмола облысында ұзынырғасы 560-тан астам көлде балық бар, оның 414-і табиғат пайдаланушыларына тиесілі. 147 көл резервте тұр. Қыстығыны мұз тереңдігі 70-80 сантиметр болады ғой. Сол кезде анау судың астындағы қамыстар нете бастайды. Период разложения. Сол кезде углекислый газ шығады. Углекислый газ шыққанда сол балыққа қауіп келтіреді. Сол үшін анау мұзды ашып, ашу керек. Ақпан қаңтар айында қауіпті жағдай туады. Балықтың анау судың мұздың астындағы ауасы аз болғаннан кейін осындай міне шара қолданады. Аэрация дейміз оны. Әртүрлі методтар бар. Біреуі міне помпамен, біреуі басқа әсердемен келтіріп, әйтеуір
судын асында авалмен қамтамасы өту, балық қырылып қалмау үшін. Қожа Ахмет Ясауи кесенесі дүниежүзілік мәдени мұралар тізімінде қалама, әлде алынып тасталама? Бұл мәселе ЮНЕСКО комитетінің алдындағы отырысында қаралады. Шетелдік сарапшылар Әзірет Сұлтан музейінің аумағына жақын маңда жүргізілген ауқымды құрылыс жұмыстарына алаңдаулы. Егер ол тарихи нысанға зиян тигізген анықталса, кесене дүниежүзілік мәдени мұралар тізімінен алынып, жойылып кету қаупы бар мұралар санатына жатқызылады. Өткен аптада ЮНЕСКО-ның сарапшылары Түркістан қаласына арнайы келді. Апта бойы ЮНЕСКО-ның тізіміне енген кесене аумағындағы 88 гектар жерге жүргізілген абаттандыру, қалпына келтіру және ежелгі сәулетті сақтау жұмыстарымен танысты. Одан бөлек, бұл аумақтың сыртында жүргізілген құрылыстан кесенеге зиян келген келмегенін тексерді. Алайда сарапшылар қазір тарихи ескерткіштің жағдайы жақсы екенін айтады. 2003 жылы маусымда Парижде өткен ЮНЕСКО-ның 27-ші сессиясында Қожа Ахмет Ясауи кесенесі дүниежүзілік мәдени мұралар тізіміне енгізілген болатын. Қожа Ахмет Ясауи кесенесі тек Орта Азияда ғана емес, бүкіл әлем үшін маңызды тарихи ескерткіш. Қанша ғасыр өтсе де, алмағайып замандарды басынан кешірсе де, әлі күнге сыны кетпеген. Біз ең алдымен кесене аумағын көгалдандыру, абаттандыру барысында суландыру жүйелерінің жүргізілуін, қалпына келтіру, құрылыс жұмыстарының әсерін қадағаладық. Тарихи мұраның сүйегі мықты екеніне көз жеткіздік. Тарихи жәдігер дүниежүзілік мәдени мұралар тізімінде қалу үшін қазақстандық мамандар тарихи мұралар комиссиясының жиынында кесененің басқарылуы, ғимараттың жағдайы, ондағы атқарылып жатқан жұмыстар жайында таныстыру шарт. Біз сол құжаттарды дайындауға тарихи нысанның жағдайы жақсы екенін дәлелдеуге көмектесеміз. Сол үшін тексеру, зерделеу жұмыстары жиі-жиі жүргізіліп тұрады. Халық арасында темір генерал атанған Сабыр Рахымовтың 120 жылдығы өтті. Шараға жас ұландық мектептің сарбаздары қатысты, жиналғандар патриоттық рухты көтеру, отанға адал қызмет ету тақырыбын қаузады. Бала күнінен тағдыр теперішін көріп өскен батыр Рахымовтың жүріп өткен жолы қазіргі жастарға үлгі болуы тиіс. Тіпті генералдың өмірін мектеп бағдарламасына енгізу керек деген ұсыныс айтылды. Сабыр Рахимовты біз әлі көп жазып, көп шығара алмай жүрміз. Сабыр Рахимовтың атын. Сабыр Рахимов туралы арнайы фильмдер түсіруге де болады. Сабыр Рахимов туралы көркем фильм түсіруге де болады. Қазақ халқынан шыққан осындай батырдың, тұңғыш генералдың ерлікке толы ғұмыры туралы, сол соғыстағы жасаған үлкен тактикалық, мысал үшін күрескерлігі туралы үлкен фильм шығарып, елге халқымызға үлгі етуге де болады. Құрметті көрермендер, әзірге айтарымыз осы. Назарларыңызға рахмет.